Алашұлы тобы Башқұртстанға жол тартпақ. Жай емес, Этно World Music фестиваліне. Бұл елге олар шақыртуды осыдан 2 ай бұрын алған екен. Қазақтың үмітін арқалап бара жатқан жігіттердің дайындығына өзіміз куә болып қайттық. Алашұлы этнотоп болғандықтан әндерінің барлығы дерлік ұлттық нақышта. Ал ұйымдастырушылар қазақ өнерін жоғары бағалағандықтан жігіттердің концертін 40 минут бойы тамашаламақ. Осы уақыт аралығында халықтың жүрегінен орын аламыз деп отыр. Біз бұл жерде тек қана ғанымызбен ғана емес, сонымен қатар біздің жаңағы әр бір әннің өзінің қойылымдары бар. Кәдімгі бір әннің өзі кішігірім спектакль секілді өзінің билері әренге байланысты би қойылған. Бұл айтулы кешке олар өздерінің ән қоржынындағы халыққа кең таралған әндермен қоса жаңа туындыларында алып бара жатыр. Сондай-ақ жігіттер әрбір өнеріне асқан ұқыптылықпен қараған. Керек десеңіз, үстіндегі киімдерінде ұлттық нақышта тіктірген. Ал ол жақтағы қызықты сәттермен біздің арнамен бөлісеміз деген уәдесінде берді. Біз өзімізбен арнайы оператор алып барып, сол жақтағы ең бір қызықты сәттерімізден және де көрсетіп жатқан сахнадағы өнер көрсетіп жатқан кезімізден үзіндіғып міндетті түрде өзіміздің сүйікті арнамыз Гакку арнасына міндетті түрде тамашалайтын боласыздар. Уәде құдай сөзі. Ендеше сіздерден жағымды жаңалық күтеміз. Жолдарың болсын, Алаштың ұлдары.